Қайырлы күн менің сүйікті оқырмандарым. Менің каналыма хош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге өзбек халқының ханым тағамын жасап көрсететін боламын. Өте керемет дәмді болып шығады. Бізге керекті заттарымыздың барлығын алдын ала дайындап қойдым. Маған керекті мына жерде 1 стакан суымызды құямыз да, 2 стакан суымызды да құямыз. Оның үстіне 1,5 шай қасық тұзымызды саламыз да, жақсылап ерігенше араластырып аламыз. Видеоның астына барлық керек грамын жазып қалдырып кететін боламын. Сол жерден көрсеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Жаңа видео түскен кезде қоңыраушадан звонок келіп көріп тұрасыздар. Бірінші кезекте осылайша қамырымызды бір келке қамыр қылып жақсылап илеп аламыз. Осылайша илеп алып, июын қандырып, демалдырып қоямыз. Ендігі кезекте бір шетке бетін жауып қоямыз да, ішіндегі салмаларын турап дайындаймыз. Менде мына жерде 5 дана пияз, 4 дана салған едім, аз болды, үстіне және тағы бір пияз қостым. 5 пиязымызды осылайша ұсақтап турап аламыз барлығын. Қолмен турасақ өте керемет болады. Мен өзім ерекше дәмді болғаннан кейін қолдан тураймын. Енді кезекте менде 3 дана картоп. Аз болғандықтан тағы бір картоп қосып жібердім. Мінекей, 4 дана картопымды осылай теркадан өткізіп аламын барлығын. Өткіштен өткізіп алғаннан соң блендерден өткізсек картопымыз езіліп кетеді. Осылай өткіштен өткізсек өте керемет дәм беріп, езілмей әдемі болып пісіп шығады. Енді кезекте асқабақ, 1 дана асқабақты тазалап алған едім. Сол асқабағымызды да өткіштен осылайша өткізіп аламыз барлығын. Барлығын осылай өткізіп болғаннан соң ыдысымызды бір шетке қойып қоямыз. Дем алып тұрған қамырымызды аламыз да 4 бөлікке бөлеміз. Мен кішкене зуалай етіп 4 бөлікке бөлдім. Осылайша 4 бөлікке бөліп, зуала қылып қоямыз. 10-15 минутқа демалдырып қоямыз. Дем алған қамыр әдемі болып жайылады, бір тегіс болып. Егерде демалмай жайсаңыздар да болады. Бір 5 минут қатия демалса, әдемі болып, жұқа болып жайылып шығады, бір тегіс болып. Осылайша бетіне ұнымызды сеуіп, бетін жауып бір шетке қойып қоямыз. Мен сыра жая бастадым қамырымды. Бірінші кезекте қамырымызды аламыз да барлық шетінен басып, саусақтарымыздың көмегімен басып шығамыз. Бетіне ұн себеміз де жақсылап оқтаумен 1-2 әрі-бері жүргіземіз. Осылайша барлығын жайып аламыз. Менің қамырым болып қалды. Осылайша етіп жайып аламыз. Егерде қалың болса қамырыңыз қатты болып асқазанға ауыр келеді. Егерде жұқа қылып жайсаңыз, шамалда асқазанның қортуына себепкер боламыз. Осылайша жұқа етіп жайып аламыз. Мен 4 зуала қамырымның барлығын осылайша жайып алдым. Екінші кезекте 2 зуала қамырымызды да осылайша етіп жайып аламыз. Бірінші саусағымыздың көмегімен барлық жерінен тегістеп езіп шығамыз. Одан кейін оқтаудың көмегіменен осылайша жайып аламыз. Төрт зуала қамырымды жайып болғаннан соң аз ғана көз мөлшермен сұйық майды құямыз жақсылап бетіне. Тұз дәмдеуіштерін алдын ала салсақ, суының барлығы шығып кетеді.
Қамырымызды жайып алып дәмдеуіштерімізді салсақ, ешқандай суы шықпай, барлығы сочный болып тұрады. Осылайша жақсылап дәміне қарай тұз, зыра, қара бұрыш, қызыл бұрыш барлығын саламыз да жақсылап араластырамыз. Араластырып болған салмамызды осылайша саусақтарымыздың көмегімен 4-ге бөліп аламыз. Бір шетінен аламыз да қамырымыздың бетіне майды жағып, май жағып болғаннан соң бір бөлігін осылай алып барлық шетіне тегістеп жайып шығамыз. Бүкіл шеттеріне жайып шықсаңыздар, шеттері бос болмай әдемі болып шығады. Екінші кезекте екінші зуаламызды да осылайша етіп майды жағамыз да саусақтарымыздың көмегімен барлық шетіне майды тегістеп жайып шығамыз. Екінші мәрте сіздерге де көрсетем тағы да. Осылайша етіп барлығын саламыз да бүкіл шетіне жайып шығамыз. Жайып болған қамырларымызды осылайша орап-орап, мантабаркыны майлап ішіне саламыз. Енді кезекте үшінші мәрте осылайша қылып жайып аламыз да бетіне майымызды құйып, саусақтарымыздың көмегімен тағы да жайып шығамыз. Жағып барлық шетіне майды жағып, бір тегіс жағып шығамыз. Сіздер де осылай жасаңыздар, өте дәмді болып шығатынына сөзсіз сенімді болып айта аламын. Қазақша рецепт каналымыздың дамуына үлестеріңізді қосып кетіңіздер. Осылайша етіп барлығын тағы да саламыз. Менде соңғы қамырыма осылайша салып шықтым барлығын. Бір тегіс салып, бір орап шығамыз. Қайнап тұрған суымыздың үстіне 35-40 минутқа қоямыз да, міне минуттарымыз өтіп тамағымыз пісіп шықты. Осындай дәмді керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, астарыңыз дәмді болсын.